Каналымызға жазылыңыз. Каналмен жақындарыңызбен бөлісіңіз. Видеоға лайк басыңыз, ұнамаса да лайк басыңыз. Видео астына пікір қалдырыңыз. Әрқайсыңыздың пікіріңіз, сөзіңіз біз үшін құнды. Сұрақтарыңыз болса қойыңыз, мен міндетті түрде сұрақтарыңызға жауап жазамын. Әрқашан күлімсіреп жүріңіз. Бүгінгі тапсырмада біз екінші бөлім Информатика негіздері географиялық деректер базасы тақырыбын қарастырамыз. Жалпы оқыту мақсаты Microsoft Excel бағдарламасын қолданып географиялық деректер базасын құру дейді. Өткен тақырып бойынша геоинформатика, геоақпараттық әдіс, географиялық ақпараттар жүйелері деген тақырып қарастырылған. Әрқайсына жеке-жеке тоқталдық. Бұл жерде ақпараттар, жалпы қызық ақпараттар берілген. Барлық толық біз сабақта өткен болатынбыз. Сонымен қатар бізде осы тақырыптар бойынша жалпы үй тапсырмасында географиялық деректер базасын құру керек болады. Яғни бұның не екенін сіздер сабақта өттіңіздер. Енді бізде тапсырма Excel бағдарламасын қолданып, осыны орындау. Жалпы мынау сұрақтарды жеке-жеке орындасаңыздар болады. Бұл жерде өзіндік жұмыс, яғни Excel көмегімен модельдер туралы деректер базасын құрастыр дейді. Сіздерге арнайы үй тапсырмасы ретінде мынандай деректер базасын орындау керек. Яғни құрылған бұны біз Excel'де орындайтын боламыз, және Excel'де қалай орындау жолдарын көрсетемін. Сонымен қатар мына жерде толығымен менің көзқарасым мен өзіңді тексер, өзіндік жұмыс бөлімдерінде орындап шығуға болады. Мен сіздерге Excel'де қалай жұмыс жасау керек, қалай толтыру керек екенін ретін көрсететін боламын.
Бізде бүгін мынандай тапсырма берілген, географиялық деректер базасын құру керекпіз, және бұл тапсырманы біз Microsoft Excel бағдарламасында орындауымыз керек. Осы тапсырманы толығымен Microsoft Excel бағдарламасында қалай орындау жолдарын көрсететін боламын. Ол үшін компьютерда міндетті түрде Microsoft Excel бағдарламасын қосасыздар. Оны біз телефоннан да жасасаңыздар болады, ешқандай қиындық тудырмайды. Бірінші курсорда A1 ұяшығына қоямыз. Осы жерде біз қажетті мәтінді енгіземіз. Яғни тапсырмамызда берілген мәтінді осы жерде тересіздер. Физикалық, географиялық нысан деп жаздық. Енді қараңыздар, бізде тапсырмада бұл бір ұяшықта берілген және ұзағынан жазылмаған, яғни BC ұяшықтарына кетпеген. Соны біз жасау үшін бірінші осы А бағанның жаңағы ширинасының енін ұзартып аламыз. Содан кейін выравнивание бөліміне өтеміз. Сол бөлімде переносить текст деген тұр. Соны басқан кезде бізде ол тексттер, яғни мәтіндер ұяшықта бірінің астынан бірі жазылатын болады. Тура осы ретпен әрі қарай келесі мәтіндерді енгіземіз. Бұл жерде біз мәтін жирный болса жирный, курсив болса курсив деген сияқтағы қосымша орындауларды орындасақ болады. Келесі ұяшықтар енді бізде түсінікті B1, BC1 және D1 ұяшықтарына сәйкесінше биіктігі, ұзындығы және тереңдігі деп енгізіп аласыздар. Келесі бір нәрсе, бізде кестеміз өзінің сыртында қоршау бар, яғни граница, шекаралары бар. Сол шекараларды салуның жолын көрсетемін. Бұл жерде біз басымен шаблонды құрып алдық. Енді осы шаблонда бізде жирный шрифт дедік, яғни қалыңдатылған шрифт қойып алдық. Сонымен қатар мәтіндер ұяшықтың жоғары жағын жазған, сондықтан выравнивание кіріп жоғары жағын орнаттық. Енді шекараны салу үшін біз алдымен тышқанды кез келген бос жеріне басамыз, яғни A1 ұяшығына басып тұрып төмен қарай тартасыздар. Содан D11 ұяшығына дейін, яғни мен экранда көрсеткен ұяшыққа дейін белгілейсіздер. Содан кейін шрифт бөліміне кіресіздер, граница бөлімінде все границасын таңдайсыздар. Осылай шекаралары сызылып шығатын болады. Яғни бізде кесте дайын. Әрі қарай әр ұяшыққа, яғни B2, A2 ұяшығынан бастап мәтіндерді енгіземіз. Хан тәңірі, Эверест, яғни бізде кесте дайын, оның шаблоны берілген формасы, тура сол ретпен орындап шығасыздар. Хан тәңірі, Эверест, Ніл өзені, Қарақия ойысы, Мариан шыңғымасы, осының барлығын біз сәйкесінше ұяшықтарға енгізіп жатырмыз. Ертіс өзені, келесі A8 ұяшығында бізде Амазон, келесі A9 ұяда Қазақстанның шекарасы, яғни оның ұзындығын жазу керек боламыз. Келесі 10-шы, яғни A10 ұяшыққа біз Конго өзені туралы ақпаратты енгізу керекпіз, және Маккиндл шыңының туралы ақпаратты енгізетін боламыз. Бұл жерде А бағанның ширинасын өзгертеміз тағы да. Сонымен қатар выравниваниеда переносить по словам деп Қазақстанның шекара ұзындығын бір ұяшықта бірінің астына бірі жазып қоямыз. Қалған тапсырмаларды биіктігі, ұзындығы және тереңдігі ол біз оқыған пәндегі ақпараттар бойынша жазылады. Сол арқылы біз толтырамыз. Яғни мына жерде толтырып бастадық. Яғни хан тәңірінің биіктігін ғана жазыламыз. Үйгінің бұл тау. Оның ұзындығы және тереңдігі болмайды. Эверестте біз ұзындығын жаза алмаймыз, тереңдігін жаза алмаймыз, тек биіктігі, яғни 8848 деп жазамыз. Ал Ніл өзеніне тоқталатын болсақ, Ніл өзені бізде ол ұзындығын жазу керек боламыз, яғни 6650 километр ол Ніл өзенінің ұзындығы. Қарақия ойысы, ойыс болғандықтан ол теңіз деңгейінен төмен деген сөз. Олай болса теріс санмен жазылады, -132 метр, яғни ол теңіз деңгейінен төмендігін көрсетеміз. Бұл жерде Қарақия ойысының ұзындығы немесе тереңдігін жазбаймыз. Осы ретте қалдырып кететін боламыз. Әрі қарай Мариан шыңғымасы, Ертіс өзені, Амазонка өзені деп рет-ретімен әрі қарай толтыра беретін боламыз.